қазір мына Укачата Түктібаев ордан сында осы жан жақтан келетіндер бар, өзіміз осы астаналықтар бар, мейлі мына орданың тарлығына байланысты екінші мына қосымша көп осы жерден бір пәтер жалдағанбыз. Бұл жерде енді бір жағынан мінекей орда сияқты құны жерден намаздарын оқиды, демалады. Сонымен бірге қазір мынау біздерге көп тапсырма түсіп жатыр тылсымнан зікірменде, әйел адамдар міндетті түрде баяғы ата бабаларының қалған сол қол өнерді меңгеру керек деп. Бос уақытында мінекей біздің мына аққуларымыз бар, осында ем алып жатқан сұңқарларымыз бар. Қазір міне қолдан киім мына жүннен киім басуды меңгеріп жатыр. Алматыдан Эльмира келіп, Эльмира мінекей қазір осы кісілердің ұстазы. Былайша айтқанда бұл енді болашақ біздің қазақ халқының қол өнерінің үлкен бір жетістігі, бренд болады. Екінші жағынан қарап отырсаңыздар, бұл кісілердің бәрінің дәреттері толық, киім толық, осынан қамшыдан тазардан өтіп арамистерін жаққан, қолдарында шуақ бар, жылу бар. Сол жылумен енді мынау өздерінің ұстап жатқан жасап жатқан бұйымдарына ол міндетті түрде таңба қалады. Қазір әулиебейлердің басына барып біз ақтық жабамыз, ақтық жапқан кезде көбісі айтады, неге ақтығын түсініксіздік болып жатыр да. Мына масхабтардан мына басы жалпы діншілердің ол бір жындылыққа я болмаса бір әшейін бір ессіздікке жатады да. Бірақ ақтық деген тылсыммен екі ортадағы жағын айтқанда бір бірімізге хат жазу, қазір мынау телеграмменен, ватсаппен қалай біз өзіміздің ойымызды білдіріп жатсақ, мына ақтық арқылы бізде сол өзіміздің қолымыздың иісін қалдырамыз. Сол иісімен біздегі тұрған тағдырымыздағы екі қолымыздегі сол тылсымға әшкере жария болады. Сол арқылы бізге сол ақтыққа жазылған белгі арқылы біздің өзімізге жұлдызымызға дем болып түседі. Енді нерде мен енді жеке жеке сұхбат ала берсем, бірінші мына кімнен бастаймыз? Мұратхан, сенен бастаймыз ба? Мұратхан, енді біраз бірінші қамшыны алып кеттің, сұхбат бердің қызылордадан. Бұны енді талайлар біледі, қазір сұхбат беріп жатырмыз ғой бейнежазбадан. Сонда енді мына Айболат екеуміз енді жалпы көпшілікке байланысты Айболаттың туындаған сауалдары арасында мен өзім білгенімді әйтеуір тықпалап айтылып жатыр. Негізі кейбір көп өзімізге байланысты осы ата жолдың ішіндегі сауалдар, мына ата жол бөлек болсын деймен түсірген өзіміздің бейнежазбамыздан бар, бірақ оның өзі де бір толық әлі қамтылып жатқан жоқ. Сондықтан біздің ойымызды, қателіктерімізді, жетістіктерімізді өзіміз айтқанымыз дұрыс та, жұртқа айттырғаннан гөрі. Армысыздар жамағат, енді мен бірінші ағамды сол былтыр алып едім, сол Тоқберген ағамызды тауып, енді сол сонау ауыл ағамыздан басталады ғой ата жолы. Ол сұңқар атанып осында біраз не болып қалып едік, айтқан кезде бірдемемізді жоғалтып, сол жоғалтқанды тапқандай болып едік. Тоқберген аға тапқанда енді бұл рухани аштық болды ғой, соны а деп жалғанғаннан кейін ізденіс пайда болды. Сөйтсем көп нәрсе сол киімде, аста тұр екен. Мынау ойлау қабілеті, таза ақыл қуат келетін бәрі соның бір бірімен байланысы екен болып, осы жолда жүріп жатқан жайымыз бар. Енді міне екінші қамшыға келіп отырмыз. Енді Тоқберген аға да айтып жатыр, осы елдің болашағы үшін, елдің қамы үшін, ұрпақ үшін осы арнайы топ құрылып ізденген, қысылған адамдарға көмек көрсетуде. Ол көмек осы рухани азық болып бейнеленеді. Көптеген сұрақтар бар, түсінбейтін сұрақтар бар. Көп адамдар өздері білмейді қандай жағдайда тұрғанын, бірақ сол ар жағында жан айқайымен осы өзіне керек екенін сездіріп тұрады. Біз сол адамдарға енді мына Тоқберген ағаның қасынан табылып ізденуші үйренем, қайда барамын не істеймін дегендерге
түсіндіруге әзірміз. Енді бұл жерде енді мына көпшіліктің қойылып атқан маған сауалдары бар да. Жан жақтан біреу бұлай айтады, біреу бұлай айтады. Енді көпшілік түсінбегенін сұрайды ғой. Жалпы, сен енді ненің ағылдың кезінен бастап білесің енді. Шет жағасын бәрін көрдің, бәрін толық білмеген менде. Енді сол кездердегі жағдайды білесің. Енді шынында қазір енді біз енді сынап атырмыз, бірақ алдында шындығында енді ол Алланың бір ерекше бір хикметі болды ғой. Ауылдың арқасында Алла Тағала бізге осындай хикметіне мұғжасын ашып, сол кездегі енді жағдайдағы қандай осы айырмашылықтар бар, ерекшеліктер бар, жалпы қандай қателіктеріміз бар, сол кездегі бата деген қалай болды, қазір енді батаның жағдайы қалай, қазір енді осы көбісі сол ауылдың кезіндегі үйреніп қалған ғой, батаменен халықты ертті, барлық жағдай осы батамен болды. Сөйтіп отырды да енді сол батаны айтылды ғой, сендер батаға да зар боласыңдар деп. Сонымен келіп-келіп бәріміз енді осында енді осы кезеңге жеттік, бірақ әлде де сол қазір халықтың арасында сол мына ауылдың кезіндегілер бата осы қайталанады. Ауылдың баласы жүрек ашатын, мөр ашатын болады деп, ол жағынан тағы да мөр ашып жұртты жаңағы бата бергіздіріп жатқандар, қандай жалған мөр ашып. Олар да бар екен, сонан қандай бір пайымдауың бар? Енді бұл жерде ол жылдары келген бір қазақ еліне Алла Тағаланың төгілген нұр деп қабылдауға болады. Ерекше бір жарық нұр төгілді, оны біз дер кезінде сезіне алмадық, қалай болса солай жүріп ашық шашып сол қасиетті қастерлеп ұстай алмадық. Сол себебінен салдарынан осындай еліміз сынаққа кетіп неше түрлі қайғы қасірет келіп сол неше түрлі сынақтарға ұшырап, ауруларға ұшырап, енді ол осы жолда жүргендер ерекше сезініп жүр. Енді елді әлі де тасып жүргендер бар, олар да уақыты келгенде келер, бірақ сол кезде арасында да шыққан батаға да зар болатын күндерің болады деп, ол себебі үннің, батадағы үннің жоғалуымен байланысты. Ол жоғалған себебі сол Алла нұрын төгіп шашып қастерлеп дұрыстамағандықтан ол үн жоғалды. Енді оны еңбекпен ғана алатынбыз, еңбекпен ғана келетін, тақуалық киіммен, адал аспен келетін ғана түсінуге болады. Енді осы жерде оны да көпшілікке түсіндіріп жатсыздар ғой. Бұл жерде бата ұрланатынын да сезіне білу керек. Қазір әлі де бата шығарып жүргендер, атам айтып тұр дұрыс деген, ол жалған ақпарат болуы мүмкін, соған абай болу керек. Ол қате болса қаншама адамдар адасады сол дұрыс екен деп. Оны сондай көкейде күмән болса, осының ең қысқа жолы, тексерту жолы Құраннан сұратып, кімнің кім екенін осындай Тоқберген ағамыне бастап. Ал енді тұра тұр, енді осы жерден мен бір сұрақ қояйын. Мен бір мынандай сұрағым бар да, осы енді көпшілік бәрін тыңдап отырсыздар, Құранда мынандай аят бар да, қиямет мезгілінде хайуандар сөйлейді, олар адамдарға дұрыс емес екенін айтады дейді да, істерінің сөйлейді, қиямет хайуандар сөйлейді деп. Мен соны ойландым, ой бір шында бір сондай бір хайуан шығады да, соның бәрі кәдімгі бізге ақыл айтып тұрады екен деп. Қазір енді қарап отырсам, өткенменен салыстырып отырсам, мына жалпы хайуан деген Абай атамыз айтқан ғой, адам ғылымсыз адам хайуан деп. Енді сол кездерде біздің сол алғашқы бәрің енді көбің білесіңдер, сол кездерде бізде ғылым болды ма? Ғылым түгі шариғатта болған жоқ қой, солай ғой, келісесіңдер ма? Шариғат дәретте болған жоқ, ана ортан тырнақ деген сояудай етек жоқ, қалай болса деп, я қазақша білмейді, я бір дұрыс мынау адамдық сыйластық жоқ, сөйтіп жүріп та бәрін жаппа кенінде ақылшы болып кетті да, бата деген ағылып жатты. Осындай жағдай болды ғой, рас қой? Сосын енді осы соған қарап шынымен мына мен мынандай жағдай болды. Мына тарихаттың бір жігіттерін алдында Қызылордада орда қалып келдім. Сендер біреу үйленбеген, біреу ой осыдан жолдарың ашады, батамен жүрсеңдер деп. Соған біраз жүрді олар көніп, шариғатты айтты, сақалды қойып алған, шапан киеді, сондай бір керемет былай тақуалықта енді ол кезі замандарда енді керемет енді артын.
сүйтіп жүрді да, бір күні ақып айтады маған, сіз отырыңыз дейді да, шақырып алып. Мен ортаға отырғызып қойды да, айтты, біз енді сенің соңыңа ерейік деп, қайда барсақты деп, еруге болады екен деп. Бірақ мына шайтандардың соңына ерілмейміз деп. Мен шошып кеп, шайтан не істедім? Бұл сөйтсем, ана біздің аққуларымыз соңына адам салып қойыпты. Бұлар қалай енеді? Олар аққулар менің қана қорыққаны қорда келеді де, мен ана шалбармен келеді, бәрін қайтан етектің жалыңдар деп айқай ішім сөйді. Сөйтіп ордаға келеді де, кейбіреу қалай келгенмен сөйтіп келіп, тауып келіп, орамалдарын шығып, неге сөмкеге салып келіп, көшеден кейде жалаңып шығады екен. Ең болса мен ана аңды бұнылатын болсам, соны жүреді де, былай шығып шешіп алады екен, көшеде шалбармен жүреді екен, соны жігіттер айтты. Енді кешір, біз мына шайтандардың соңына ерілмейміз деп. Олар шайтан деп. Енді шайтан деген соң хайуан деп тұр ғой енді. Осында жағдай болды ғой, рас қой, болды. Қарам, енді Құран аятын сәйкеп тұр ғой. Сонда енді қазір мен таңғаламын да, Алла Тағала біз азған халық болдық та, баяғы арабтар қыздарын өздері тірілей көмсе, біз өзімізді өзіміз тірілей көмген халық болдық та, өлтірілген. Бұл ұрпағымыз, көңілімізді болашақ бізде енді. Сөйтіп жүріп, біз сондай мағрипаттық дәрежедегі әулі әмбилер сол сөйлеп бізді тәрбиеге салған екен. Міне Құдайдың хикметі емес пе бұл? Иә? Құдайдың хикметі. Енді сонан сөйтіп жүріп, біз енді ұйқыдан оянуымыз керек. Біз сол өзімізді өзіміз дұрыстауымыз керек. Шариғатты меңгеруіміз керек. Ол бүкіл етегімізді жауып, осының бәрін бірте-бірте меңгеріп, біз сол батаны ұстап қалу керек еді. Бірақ оны жасаған жоқ, біз жоғалтып алдық. Мінекей, батаны жоғалды деген. Соны жоғалдық қой, нұрды. Сонда оны ағыл берген жоқ деген, соны көп қателік не болды. Ағыл өзі кәдімгі сол нұрды бергендей қылып, енді сол енді ағыл қайттан сөгіс сондай басталады. Біз енді қалай болса жүріп, батамен жүріп, халық таң қалдырамыз деп отыр да. Бұл да хайуандық емес пе? Енді сендер өздерің бастарың өттіңдер енді. Өздерің көрдіңдер. Ал енді сол енді қазір неге бір екі адам ғана осы арамызда батаға шығып жатқан. Қалғандарың ақ құлсыңдар. Марва, сен енді сен кезінде бата бердің ғой? Иә. Бата бердің, ә? Сізге келерін алдында? Иә. Соңғы батам шықпады, онда сізді білмеймін. Иә. Қиналдым, иығымнан екі жақтан қысып, не болды деп өзім бір түрлі болып келдім, бір құрбан шалған бір таныстарымыз. Содан бір ой келді, содан сізді пендеміз ғой бағдарламадан көріп. Осы екен іздегеніміз деген сияқты көп нәрсені оны түсінбеймін. Киім екен ол жақты ол кезде білмеймін. Сендер енді киім болғанда қалай ұстап жүрдіңдер? Қол жең ашық. Тек әйтеуір баста орамал болса болды, шамал етек жабылса болды, дәрет болса болды деп соны дәретті ойладыңдар, иә, солай жүріңдер. Сөйтіп жүріп енді халыққа бата беріп, соны әйтеуір бірақ сөз шығады. Иә, шығады. Бір ақылды ақыл сияқты болады да. Бірақ енді сол қазір жоқ қой енді. Енді қазір ойлайсың, сол кезде сол қазір кешегі сол бізге келгеннен дейінгі сол бата ма сол? Үн болды ма? Соңғы сол жылдары өзім қанағаттанбай жүрмін. Міне көрдің бе? Білмейтіндердің өздерін қалай түсінгенде сондай өріс, барлық нәрсе жеті бой өріске жалғанады. Жеті өрісіңден не тұрса, саған сондай ақпарат келеді, сөз үн келеді. Мінекей, сөз сегізден пайда болады деген мына жеті өріспен байланысты ғой. Біз қазіргі өрісіміз қандай болса, мына неден шетелдерде айтады, сөз екі белгіден пайда болады дейді. Яғни олар жалаңбас қалай ұстаған деген шынында ғой, екі ақ өрісқан адам сақтап тұрады. Адамдықтан хайуандыққа мүлде жоғалып кетпеу үшін екі ақ өріспен қорғалып тұрады. Ол Алланың өзінің берген бір қолда бір хикметті бір белгісі. Сондықтан айтады ол екі мен негіз сегіз белгіден пайда болады. Сегіз деген не? Ол қазақта айтқан сегізінші арсауыт. Арсауытсыз сенің сөзің түзу болмайды, таза болмайды. Міне осындай жағдай болды. Енді қазір зікірге қатысып жатсың. Иә. Тазалықтың үшінші қамшысын өттің бе енді? Екінші қамшысын. Емшігінің екінші қамшысын өттің. Енді ғана зікірден үн келіп жатыр. Әйтеуір енді халыққа таратып жатсың ғой. Жазып жатсың әйтеуір. Енді өзің қандай нені аңғардың, нені пайымдадың? Енді бірінші жүрек қой, жүрек орнына түсті. Жүрек орнына түсті. Енді мына киім, басында әрине ұялдық, үйден шықпадым. Кейін қазір киіммен кигенде өзім мақтанамын. Міне бұл енді көрдің ба, бұл яғни Құдай тану деген осы. Құдай тану деген
адам өзінің адамдығыменен мақтанады да. Енді қазір сен өзің жұрттың ол сенен өзің арқылы ана жамандықты енді сезінді. Сен ана бойың бөрісің жұмыс деп тұр. Сосы енді жүргенде өзің сондай қорғанда жүргенде, сауытта жүргенде өзің соған кәяңды енді қазір айтып отырға қалыпқа бұл нен іздеп жүр қалып. Қалпы бәрі нен іздеп жүрсіндер? Осы вақытқа дейін нен іздеп беліндер? Осы сұрақ. Нен іздедіндер? Қазір жұрттың бәрі айтып бірдеме іздеп жүр да? Бірнәрсе жетіспегендей бір. Иә, бірдеме шол айту, енді осы не іздеп жүрсіңдер сонда? Не болар екен әрі қарай? Айта кетсем, шындық хикмет деген де жүр ғой, мына кешегі зікір деген байқаған хикметі. Мысалы үшін майыр ақтап шығарған ақпараттан, мысалы үшін жалаңаш жүргендерге сол сүт денесіне міне Я ыстықты ішке кіреді да қалтырауық ауру. Қалтырауық деген безгек сияқты ауру ғой. Ертең қыстың күндері өзіңіз ой маған соқ дейді де, кәдімгі қалш қалш етіп ішқандай анау үстіне қырық көрпе жапсаң да кәдімгі жылынбайды, сондай аурулар болады. Соны бір ақтап шығарып тұрса, ертеңінде өзіміздің осы мына тылсым тобынан Маркиз апамыздың ақпаратын оқып отырсам, тура сол ақпаратты шығарып отыр. Енді бұл Құдайдың хикметі демегенде. Иә. Бір ақпаратты екі бір-бірін көрмей тұрған адам бірдей шығарып отыр да. Көрдің ба? Ол енді сенің хикметті сезу, яғни бұл деген сөз сенің жүрегің толып қылмаса да енді осы тазарып келе жатырдың. Енді бірақ енді сен сұңқарсың, кезінде ауылдан оралдың, бір қамшыдан өттің, мына қазір екінші қамшыға кеттің. Жалпы сенің жағдайыңда қазір біраз уақыт өтті ғой, сен бірде зікірге жаңа ақпарат келтіре бастадың ғой. Бірақ енді ғана жалғана бастадың үнге. Оның себебі неден өзің? Оны енді жарым болғаннан кейін сөгіп жамандамаймын, бірақ сол ең бірінші сынақ үйдегі келін кезден болып тұр ғой. Міне көрдің ба, ол келін болғанда да қалай болып тұр? Енді қазір осыдан мынандай пайда болады. Қазір мына жерде Нұрмағанбет отыр. Нұрмағанбетке бір айтқанда, бір жағынан енді Нұрмағанбет әйтеуір бір енді үйленгеннен кейін енді бір енді перзент керек, соны ізденген ғой. Ол дұрыс қой, адам ең бірінші бақыты сол енді. Қазір мен нені іздеп жүрген сұраған перзент керек деп. Бірақ енді сол перзентті Құдай ғой беретін. Неге бермеді деген сауалмен өзі Нұрмағанбет ізденіпті. Сөйтіп жүріп қазір айтып мына осы бейне жазбаларын көрген, сөйтіп келген, сосын барып енді кейіннен барып мен қарасам шынында Нұрмағанбет ізденген келінде кәдімгі етегін жапқан, біздің қағидамен киінген, күміс білезікті тағып қойған, ол барлығы қазір қазақ дәстүріне сай келеді. Не көрдің ба? Енді бұл жағынан қарағанда көп бір біздің арамызда осы сұңқарлар бастағанда Нұрмағанбетті бақытты деуге болады. Ол көрдің ба? Ол себебін сен айтасың ғой, мен бақытсызмын деп. Өйткені мен қара, сендерде балдарың бар, анаң бар, менде әлі ол болған жоқ деген айтуы мүмкін да. Жоқ, ол бақыт неден бастады? Бақыт Құдай танудан бастайды да. Сендердің қазір не іздеп жүрдің дегенге сол сауалы да, сендер сол Құдай тануды іздеп жүрдіңдер да. Ол адамның жүрегінде жазылып тұр ғой. Баста сендердің мен тектеріңді тану үшін жараттым деген. Тегіміз не біз? Құдайлық сипат қой іштегі Абай атамыздықтан өлмейтін мен. Сол мен тануым. Себебі неге? Сен жаңа айттың, енді келінен деп отырсың. Ал Нұрмағанбеттің мен бақыт деп отқан келін қазір соған көнді ма? Әйел адам тақуалыққа келіп көнді ма? Еркек адам айтқанмен жүрді ма осы бастан? Енді Нұрмағанбетті бақыт деп отырған ол бүгінгі жағдайда отқан жоқ. Олан бақытты болатынын айтып отырмын мен. Өйткені осылай ол жүретін болса, міндетті түрде Алла тағала оған әйел арқылы сыйын береді. Сенің іздеп жүргенің әлі сен бағыңды іздеп жүрсің. Ол бақ әйел арқылы қонады айналыппенінде. Бірақ енді ол соған сенің келінің сондай болып жүргеніне кінәлі сенің өзің сол кезінде. Мүмкіндік берілді, сол уақыттарда ата жолы берілді, соны пайдаланып қалмадыңдар Нұрды. Нұрды жіберіп алдық мінекей. Біз енді Нұрды азды болса да енді пайдаланған біздің топ болды да. Бірақ менің қателігім мінекей осы сенде кезінде Нұрмағанбеттей кезінде нағыз еркекті қуат қайрат бар кезде әйел тәрбиелеу дегенді біз білмеппіз біздің заманымыз. Міне біздің бақытсыздығымыз. Сол заманда әйелдеріміз мен көлеңкелерін өсіріп алған
баяғы шайтандық көлеңкелер ғой енді. Жалаңбас жүргеннен кейін міндет түрде адамның, әйел адам шайтан көлініп отырады. Сөйтіп шайтан көлеңкені өсіріп алған, қазір мінекей маруан сияқты кемпір болды, бәрі жақсы дегенді сөйтіп уақыт келген кезде, енді бұл жерде кім деп? Мына маруан менен Бибісұлуға бұларға да әлде де жеңілдік бар да. Ол неден? Бұлардың күйеулері ізденіп, мына рух тұрған жоғары өрлеп атқан жоқ. Өздерінен төмен тұр да, сосын бұлар қазір еркіндік. Еркіндік себебі өздер сол кема өндірген қуаттарын жұмсап атыр, балдарына пайдаланып атыр, бұлар не іздеп жүр? Бұлар осындай анау жанның еркіндігін іздеп. Жанның еркіндігі қазір бар бұларда. Міне, бақыттылық деген еркіндік. Бұлар енді өзсіз да киіммен жүріп, бұрын ойлайтын еді, мынандай киіммен бұл не бәле болды, бұл қалай болды деп жұрттан қысылатын еді. Қазір керінше еркін. Солай ғой. Өзің еркін сезінесің, рахат, жұртқа қарап тұрып қайта аяп тұрасың. Міне еркіндіктің. Сосын бір жағынан жүрек тынышталды. Өйткені Құдайдан хабар келіп жатыр, жүрекке жанға қуат беріп жатыр, еніп жатыр. Жанға қуат бергеннен кейін әрине ол адам енді әйел адам өзі тынышталы бастады. Екінші жағынан енді Құдай уәде беріп жатыр әруақ арқылы. Осындай болады, мынандай болады деп енді батада айтылып жатыр ғой. Батада қарап отырсаң, жүректерің жылай бастады, соған келіп жатыр үміт. Ана үмітсіз шайтан дейді ғой, мына біздің үмітіміз өсіп жатыр. Үмітіміз күшейіп жатыр. Осындай деген үміт барлық нәрсені жетелейтін үміт қой. Жаңа орыстар айтты, надежда последний умирает деген. Міне осындай жағдайға біз енді келдік. Бірақ енді жаңа әңгіме, енді қазір мына мәруандардың қазір жалған тұрғанда осы сендер ақ міне. Ислам бірлігі деген сол. Бәрін бір бөлмеге сыйып, оның арасында жұмыс істеп басына, бұл жерде намаз істеп басына, осы жерден тамақ істеп басына, ар жағында осы емдерін жалғастырып, мына қуат алмасып жатыр. Бұл осы ислам бірлігі деген сол, біз бір-бірімізге қуат қосып жатырмыз. Анұр Мағамбет те міне осы жерге көшіп келді. Бұл да енді көрдің ба, жүрек сезбір осы маңайда жүрсе қуат алмасу болады. Қатысқан сайын, әйтеуір дастархандас болған сайын сөйлесіп, біз бір-бірімізге қуат қосамыз. Кәні бір жаңағы семьяның отбасын адамдары сияқты, ол айналып тұрады осылай. Яғни бізде қазір әке рух бір. Яғни әке рух бір. Ол енді осы зікір арқылы, әруақтарға орда арқылы жалғанып тұрады. Рухқа жалғанып. Бірақ кейін енді әр қайсысын от өзі бөлік-бөлік сонан қуат алу керек болады. Яғни мың сарайдың есігі бар. Сол әр қайсында бөлік-бөлік сарай бар. Оған еркектер жалған. Ертең мінекей, сен өзің сарайыңа жалғанасың, Нұрмағамбет өзің сарайына, Мәруанның күйі өзің сарайына, Бибісұлудың күйі, Эльмираның осындай әркімнің өзің сарайларына жалғана бастайды еркектер. Мінекей осы кезде енді сынақ басталады. Ал сондықтан енді бұны біз қазір күні бұрын айтуымыз керек. Сол кезде сынақ басталады. Сол кезде мысалы Мәруанға енді ана рухты қорту үшін қуат керек болады. Яғни сенің машинаңның бұрын 86 ма ана бензинмен жүретін еді, саған енді ол жылдамдықты көбейту керек, саған көлігіңе енді керек болады бір 92 ма сондай бензин құю керек болады. Өйткені сенің ана моторың қуат арту үшін. Сол қуатты қай жақтан алып келеді? Мәруанның кезіндегі, жас кезіндегі шарбақтан секіріп жүрген кездері болар ғой. Сол көлеңкесін алып келеді да қосады. Қосқан кезде онымен бірге ақпараттар келеді. Сосын енді қазір кезде, ол кезде шариғат ұстанған жоқсың. Мінеке қазір кезде мінеке әрбір нәрсеге мән беріп, осы мына бұрынғы жоғалтқан нәрсенді түгелдеп үлгере алмасаң да, қазір ағылдың кезіндегі сынақтың екінші түрі басқа. Ол кезде біз шариғат ұстап, біз меңгере алмай қалдық қой. Осының бәрін меңгере алмадық. Алып та сосын келді, енді келіп, ал енді біз жоғары екінші деңгейге көтерілетін кезде бәрін жаппай құладық. Ағыл ақыретке кетті, біз өзіміз шетімізден бір-біріміз бас-басынан біз боп лағып кеттік. Енді осындай тағы жағдай болды. Бұл жағдайда енді бұл ішкі өмірдегі. Осындай жағдайда не істейді енді? Әйелдің мінезі өзгереді, міндетті түрде. Әйелді 40-тан кейін қылық шығарады дегеннің өзі мәні сонда тұр ғой. Өзгереді. Бір екінші жағынан осындай тағдырдағы сынақтар келеді міндетті түрде. Бұл жағдайды не құтқарады бізді? Бұл жағдайда құтқаратын қазір осыны алдын ала сендерге бұны ескертіп жатыр. Міне осы Эльмираның Алматыдан келіп сендерге үйретті мына қол өнері, жанды өсіру керек.
қолдағы мына 19 буын ба? 19 буын қозғалту керек. Міне, қазір жанды өнім беру керек. Сендер жас кезіңдерде өнім өндірмедіңдер ғой, жандарың. Жандарың жетілмей қалды. Бірақ ана рухтық қуат бар. Қозғалыс бар. Басқа нәрселер бар айтып, қимыл әрекеттер, сөздер бар. Сондықтан не істеу керек? Соған енді қазір жанды өндіру керек, жан қуаты керек. Міне, жан қуаты жетіспей қалды. Ол яғни ол перілікке қайттан байлану, жанмен байланысты. Жаның әлсіз болса, пері деген әлсіз мынау жандық әйелдің бейнесі ғой. Әйелдік бейне. Бірақ жан әлсіз. Онда ұрықтық үлес көп, жан әлсіз. Содан кейін ол көбінесе пері деген біліммен жүреді. Пері деген кәдімгі өзің босы заманға сай өнеді. Сонымен жаңағы адам перілікке айналып кетуі деген әйелдегі ең қауіпті 8 март неге түнеді? Осы 8 түрлі перілік бар. Сол 8 түрлі перілікке мынау бірінші өнер керек. Сосын енді қазір тағы екінші не бар. Енді айналып келгенде осы батаға кезінде Алла Тағала бізге сыйға берді. Біз сөзі көбейттік шында. Не бір көркем сөз келді, бата шықты, жан-жақ бәрі, қарасам тырнағыда, сояуда, бірақ сөздер, әдемі сөздер шықты да. Сон Құдай сол сөзді салды ғой, таратты ғой. Сөз қуат қой. Көрдің бе? Сол қуатпенен біз нәре алдық, жолымыз ашылды, осында жағдайларға жетті. Бірақ айналып келгенде ол бізге мына жоғары шығырға жетпей қалды. Сондықтан не істеу керек енді қазір? Мінекей сөзі. Көбірек насихат айту керек. Мына бір-бірімізге сөзбен қуат қосу керек. Бұл неден? Біз қазір тылсым тобындағы, мына ата жол тобындағы, сұхбат тобындағы жасап атқан амалымыз осы мінекей. Соң қазір осы бейнежазуға түсіп өзіміз ой пікіріміз айтып отқан, сен мысалы сен қазір әңгімеңді айтып жатсың, әркім өз пікірін айтып жатыр, Нұрмағамбетті мысал қылып жатырмыз енді, болашаққа ертеу, бұл да біздің арамызға үлес қосады ғой деп. Осының бәрін сөз қуат арқылы біз соған дайындалуымыз керек. Көбірек біз сөз деген әскер. Әскеріміз дайындауымыз керек. Көрдің бе? Соны өндіруіміз керек. Яғни әр уақыт өндіреміз. Әр уақытты біз қуаттандырамыз. Мінекей осыған мінекей дайындық. Енді қазір қарасам мынау енді тыныштыққа сұрақ қояды. Тыныштық Қостанайдан Маңғыстаудан келген. Сен қай жылдары ашылдың? 2006-дан ашылдың. Қай атамен ашылып едің? Түктібай атамен ашылдың. Бата бердің бе? Бата берген жоқсың. Бұл бір жағынан ол да жақсы. Бірақ ашылдың да орда ұстадың. Орда ұстаған жоқ. Орда да ұстаған жоқсың. Бата да берген жоқсың. Жалпы қандай қызмет қылдың сонда ата жолында? Аталардың басына барып тұрмын, қақпадан осынан сосын ауылда аталардың бастарына барып тұрмын да, былай бата шағатын ештеңе. Ізденген жоқсың ешқандай. Енді ғана осы сен деді қамшы ізденіп келдің. Міне көрдің бе, мәселе сонда болды. Қазір сен ғана қайта мына мәруандарға қарағанда сен тәрбиелеу оңай болар еді да, өйткені сен анау неге түсіп кетпегенсің? Түйсік ғана сезім баталарға. Яғни сақтағансың өзіңді. Бірақ сен әлі зікірді толық хабар алмай отырсың. Ол неліктен өзің байқадың ба? Байқадым. Неден деп ойлайсың? Оны ойлағанда ауру астан дейді ғой. Иә. Бабаларымыз айтқан ғой. Сол астан дегенде менің көзім жетіп отыр. Сен енді үйде ауылда жүргенде бұндай демен киім киген жоқсың? Бұндай киім кидім, бірақ жаңағы семьяларымыз орта отбасымен бірігіп ішеміз ғой, бізде үйдегі адамдар жаңағы есік таппайды, дәрет алмайды деген сияқты. Түсінікті. Сондай. Енді ауру бастан көрдің бе, саған қазіргі осы қасиетіңді меңгеруіңе жалпы бақытты болуыңа айналып келгенде қалайда тағдырыңдағы жазылған осы қасиет меңгеру керек. Қасиет деген өзі мың түрлі қасиет бар, мың түрлі күнә бар. Көрдің бе? Мың түрлі, сонда мың бір ат пәлені сақтайды дейді ғой. Сол алып сол мың бірменен жүйеленеді. Мың бір атты пәледен сақтайды. Мың түрлі қасиет бар, мың түрлі күнә бар. Сол сен енді өзің қасиетіңді атап алған тағдыр. Яғни қасиет деген ол тағдырға жалғаны ғой, тағдырды меңгеру. Қазір енді сен енді сол бірінші қамшыны алдың, бірақ қазіргі сен сол зікірге қатысқанда сен қазір дерек алып сол мөрді тазарып сен ашылып кетуің керек еді. Яғни бұл сені қайттан мөрдің қайттан тазарып ашылумен байланысты ғой. Ол жоқ. Яғни оны айтып отырсың, ол енді астан болып отыр. Астан болып отыр, мен соны түсінемін. Ал енді әрі қарай не ойың бар, не айтарың бар? Енді ары қарата енді
асты өз қолымызбен ішіп, өз қолымызбен істеп, өзіміз істеп ішіп. Сол бір екінші жағынан мен байқағаным, енді енді қанша дегенмен де біраз уақыт болды ғой, талай тыншықтарды көрдім, жетелеп жүрім, саған ұқсастарды өтті алдымыздан. Сендегі бір нәрсе, сенде өзіңнен ана бой ұсынған адамдарға берем деген Құдайдың уәдесі бар Құранда. Бой ұсынған, енді бой деген не? Бой деген бізден өзіміздің көлеңкеміз, алдымыздан сөзіміз, оң жағымыздан мына еркектің оң жағы қайын жұртымен байланысты, сол жағы әйелдің оң жағы өз жұртымен байланысты, сол жағы қайын жұртымен байланысты, арт жағы әруақпен өзің жұртымен байланысты, нағашы жұртымен оң жағы байланысты. Сен сол жұрттарға бір жағынан көлеңке қоспағансың. Көлеңке қосу деген қалай? Мына өзіңнің ата-баба әруақтарың арқылы төртеу түгілі өз төбеден келеді дейді. Қосу, яғни сен семья құрып, бала өсіріп деген болсаң, міндетті түрде ол сен балаң арқылы көлеңке бөлініп шығады, көлеңке қосасың. Тұпап қой, өйткені ол бала әруақпен байланысты өсіп өнеді. Бір, сен енді тәрбие берсең, ол ана сүтіңмен байланысты, ол көбейеді, ол өседі. Әйел адам ең солай жеңіп қойған. Ол жағынан тағы да тоқтап қалған. Бір, екінші жағынан мына сен бір өнермен айналыссаң, бір сондай бір игі істермен айналыссаң, ол да жанды көбейтеді. Яғни ол көлеңкеге қосылады. Осындай көлеңкелер сенде де аз. Сондықтан қазір не істеу керек? Саған қалай да көлеңке, яғни сауап, ізгілік. Мені айтып жүрген сол ізгілік қазіргі жағдайда мына қазақ дәстүрінде әйел адам ешқашан да бос жүрмеген. Қандай болсын, әменгерлік болсын, мейлі ол төсекке жатсын жатпасын, бірақ бекітіп қойғанда некеменен. Сен өйткені ана көлеңке үзілмеу керек та, көлеңке өндіріп тұру керек. Әйел адам арқылы жалғанып тұрады, я болмаса еркектің көлеңкесін жалғанып тазарып тұрады, өзінің көлеңкесін сенде бір біріңнің киімісіңдер деген. Сол нерке арқылы киім алмасады. Тіптен қазір рухани тұрғыда мен бір жеңгелерім бар, осы аққу. Соған бір күн айтады, аға сіз дейді, маған шалбар беріп, шалбар беріп жатсыз дейді да. Шалбар берген еркектің бір жаңа көгілді керемет шалбар беріп жатыр. Яғни оның күйеуімен ажырасып жүр, қанша уақытынан сонда енді күйеуі менің ағайындарым болып келеді, мен арқылы оған шалбар беріп жатыр. Ол күйеуінен алу керек еді ол киімді, мен арқылы. Онда киім жоқ. Сол сияқты киім алу керек. Сондықтан не істеу керек? Саған енді қазір айтылып жатқан көп нәрселер бар, бұның айтылмайтын нәрсе бар, соны қалайда меңгеруге тырысу керек. Енді бүгін жол жүресің, жолың болсын, көп нәрсені көрдің, бірақ соны сөз тұрғысында айту керек. Мына сөз әскер, соны сөзді көбейту керек. Сосын мына көріп жатқан мына іс өнер, бұны көбейту керек. Елмираның сендерге көрсетіп үйретіп жатқаны осыны. Біз енді қазір ата жолында барлық жерде, бүкіл қазақ жерлерінде біздің ата жолын осындай өзіміздің тігін осындай жасайтын шеберханаларымыз болу керек. Осы арқылы енді мен енді қазір бір құпия біраз ақпараттар келіп жатыр, оны жариялай бастаймын. Біз де қазір Нобель сыйлығын аламыз деп әлемде осындай аурулардың емін таптық деп, Америкада мына қан ауруының емін таптық, біз осындай дәрімен емдейтін болдық, соның бәрін сендер осындай киіммен емдейтін боласыңдар, сендер осындай сөзбен емдейтін боласың, сендер арқылы қуат қосылады міне. Сондықтан сендер көлеңкелерің көбейтсіңдер, аруаққа жалындар, сендердің әрқайсында бөлек бөлек бір ерекше өздеріңнің ата болған жаның қасиеттері тұр. Сол қасиетті сендер сол таратушы боласыңдар, өздерің көбейтіп.